Сәлем әлем, сіздермен Нұрбол Қалдыбаев. Бүгінгі сабақта деректер қорына кіріспе және SQL тақырыбын үйренетін боламыз. Кеттік, олай болса, жалпы көп оқушылардан не естимін, осы SQL тақырыбы қиын, код жазуды түсінбеймін, қалай жазамын, ішіне не жазу керек деген сияқты сұрақтар туындайды. Осы бүгінгі 10-15 минуттық сабақтың ішінде жалпы кіріспе, яғни SQL-де алғашқы кодтарыңызды жазып үйреніп кететін боласыздар. Кеттік, олай болса, жалпы деректер қоры дегеніміз не? Деректер қоры ол белгілі бір кішігірім мәліметтердің жиынтығы, ол мысалы сіздердің мәліметтеріңіз болсын, социальный сеттегі ақпараттар болсын, мысалы мектептегі сіздің иініңіз, тағы нешінші сынып оқисыз, қандай класста оқисыз, ата-анаңыз кім, тағы басқа деген сияқты мәліметтер сақталады ғой. Дәл соның барлығы не деп аталады екен? Бізде деректер қоры деп аталады екен. Яғни былайша айтқанда кейде оны мәліметтер қоры деп те атаймыз, Деректер қорының негізінен 3 түрі бар. Мысалы, иерархиялық, желілік, реляциялық деген сияқты 3 түрге бөлінеді. Осының бізде көп кездесетін, яғни 95%-дан артық жерлерде кездесетін, ол бізде реляциялық деректер қоры. Яғни бізде информатика оқытуда да сұралатын осы реляциялық деректер қоры. Қазір ары қарай осы реляциялық деректер қоры туралы айтатын боламыз. Жалпы реляциялық деректер қоры немесе деректер базасы дегеніміз не? Ол кесте түрінде ұйымдастырылған деректер базасы. Яғни кәдімгі ақпараттың барлығы кесте түрінде сақтайтын болсақ, ол бізде реляциялық деректер қорына жатады екен. Және осы реляциялық деректер қоры ол өте көп таралған деректер базасына кіреді. Өзі аты айтып тұрғандай, ағылшын сөзінен шыққан relation, яғни байланыс деген, яғни бірнеше кестелерді бір-біріне байланыстыру арқылы жасалатын деректер базасы болып табылады. Деректер қорының әр кестесі жолдардан және бағандардан тұрады екен, Мысалы, жолдар дегеніміз ол мына жақтағы мәліметтерді айтамыз. Мысалы, Шыныбек Даниял Әл-Фараби даңғылында тұрады деген сияқты. Кейде оны жазбалар деп те атаймыз. Жазба мына жерде тұр. Яғни әрбір қатар, әрбір жол ол бізде не деп аталады екен? Жазбалар, яғни запись орысша айтқанда. Әркімнің мәліметтері, Ал мына жағы не деп аталады екен? Өрістер немесе бағандар деп аталады екен. Мысалы, name өрісінде ол адамдардың аттары жазылады деген сияқты. Адрес ол адрестері, мекен-жайлары жазылады деген сияқты. Яғни былайынан өрістер немесе бағандар деп аталады. Былайынан бізде не деп аталады екен? Жазбалар, жолдар деп. Және кейде мына жердегі бағанның атауын біз атрибуттар деп аталады екенбіз. Атрибут деп атайды екенбіз, Name деген атрибут немесе адрес деген атрибуттар бар екен, Кеттік. Енді осы орайда реляциялық деректер қорымен жұмыс жасайтын кезде ең білу қажет ол кілттік өрістер деп аталады. Кілттік өріс дегеніміз не? Бастапқы кілт primary key деп те атаймыз. Кестедегі жазбаны бірегей түрде анықтайтын өрістердің ең аз жиынтығы. Бірегей дегеніміз ол уникальный түрде. Яғни ол кестедегі сол мәлімет тек қана сол жазбаға ғана тиесілі, басқа еш жерде қайталанбау қажет деген мәлімет. Мысалы, қарапайым өмірде ол бола алады жеке куәлік номері, удостоверение номері, ұялы телефон. Сіздің мобильный телефоныңыз басқа біреуде бар ма? Дәл сондай телефон номер жоқ, тек қана сол нөмірді терсе сізге ғана барады деген сияқты, Немесе электронный почта, имейл адресіңіз тоже қайталанбайды, ешкімде. Сіздің ЖСН-іңіз, иініңіз, қайталанбайды. Яғни сондай қайталанбайтын нәрселер бізде не болады екен? Кілт немесе кілттік өріс бола алады екен. Мысалы, мына жерде кілттік өріс ретінде сандарды ғана алуға болады. Яғни нөмірі бірден басталатын болса, яғни бірінші нөмірлі тек қана Асанов Дамирге ғана тиісті деген сияқты. Яғни басқа ешкімге ондай тиісті болмау қажет. Ал егер біз тегін кілттік өріс қылып алатын болсақ, Асанов деген фамилиясы бар, басқа адамдар кезігіп қалуы мүмкін, Сол үшін біз не істейміз? Кілттік өріске қайталанбайтын мәліметтерді алады екенбіз, Кеттік, олай болса. Енді кішігірім теориядан кейін SQL-ға көшейік. Жалпы SQL дегеніміз не? SQL осы Structured Query Language деген сөзден шыққан, яғни құрылымдық сұраныстарының тілі. Яғни былайша айтқанда жаңағы база данықтар бар ғой, сол база данықтың ішінен мәліметтерді алуға, өшіруге, енгізуге, жаңартуға арналған тіл екен. Осы тіл арқылы сол кестедегі мәліметтерді не істейді екенбіз? Өзгерте беруге болады екен, SQL-да маңызды термин ол әрине сұраныстар деп аталады. Яғни SQL-да сіздер сұраныстар арқылы
бір әрекет жасайсыздар. Мысалы, белгілі бір кестеге мәлімет енгізу керек болса, сұраныс жазасыз. Мәліметті алу керек болса, сұраныс жасайды. Өзгерту керек болса да, өшіру керек болса да, не істейсіз? Сұраныс жасайды екенсіз, иә. Енді сұраныстарды қалай жазамыз? Мысалы, мен қазір сіздерді компьютерлеріңізге SQL-ды орнатып алыңыздар демеймін. Осы тез көрсету үшін мынандай онлайн компиляторлар бар. SQL интернетке жазсаңыздар болады. SQL онлайн десе шығады, иә. Мен осы сайтты қолданғым келіп тұр, иә. Қазір осы сайтты сіздерге көрсетейін. Мысалы, осы сайтқа кірдік, иә. Жаңағы сілтеме арқылы мына жердегі артық ақпараттарды қазір өшіре тұрайын. Мына жердегі немізді көшіріп алайын да, міне. Осы бізде бірінші берілген ол сұраныс, иә. Бұл сұраныстан біз не көреміз? Select дегеніміз ол таңдау деген білдіреді. Яғни мен таңдап аламын деген білдіреді. Осы кестеде, осы онлайн компилятордың артықшылығы ол бізде дайын мынандай кестелер бар да, осындай 3 түрлі кестелер бар. Customers, Orders және Shippings деген 3 кесте бар екен да, ішінде мәліметтер бар. Енді осы мәліметтермен қазір жұмыс жасайтын боламыз. SQL кестесі, SQL коды арқылы, иә. Бізде select деген жаңа айттым, таңдау. Нені таңдаймыз? Екінші select'тен кейін не жазылады? Бізде баған. Бағанның аты жазылады. Яғни мысалы, select таңдайық дейіп, бағанның аты бізде егер жұлдызшаны қоятын болсақ, жұлдызша деген нені білдіреді? Барлық бағанды таңдап ал деген білдіреді екен. Одан кейін from деп нені жазамыз? From'нан кейін кестенің атын жазады екенбіз. Біз қай кестені жаздық? Customers кестесін жаздық, иә. Одан кейін нүктелі өтірмен сол неме аяқталады екен. Енді бұл нені білдіреді? Таңдаймыз нені? Барлық бағанды Customers кестесінен. Мына кестеден барлық бағанның мәліметтерін не істеу қажет? Бізге шығарып беру қажет. Бұл нені іске қосу үшін біз не істейміз? Мына жердегі Run SQL дегенді басамыз. Run SQL-ды бассақ, бізге output шығады. Нәтиже осы output-тың ішінде болады. Яғни бізге нені шығарып берді? Customers ID, first name, last name. Мынаның, яғни Customers деген кестедегі барлық мәліметті не істеді? Output-қа мына жерге не істеді? Шығарып бере салады екен, иә. Түсінікті, иә, осы код арқылы шығара аламыз. Мысалы, біз Customers емес, енді мысалы мына жердегі Orders-ті шығарғым келді дейік. Ол кезде не істейміз? Мына жерде Customers емес, Orders кестесі деп жаза саламыз. И Run-ды бассақ, бізде не істейді екен? Сол Orders кестесіндегі мәліметтерді шығарып береді екен. Түсінікті, иә? Енді біз барлық мәліметтер керек емес. Бізге тек қана item мен amount керек, немесе бізге айтайық first name мен жасы ғана керек дейтін болсақ, екі ғана баған керек болады дейді. Ол кезде біз не істейміз? Ол кезде біз былай жаза алады екенбіз. Яғни select'тен кейін first name дейміз, яғни first name бағаны керек, өтір қойып және age бағаны керек деп. Ол from customers кестесінен деп жаза алады екенбіз, иә. Осыны сұраныста жазайын мына жерге. Міне жаздық, first name, age. Мына жерде қараңыздар, былай да жазуға болады, enter қойып, астына да түсіріп жазуға болады. Яғни, бұлай жазсаңыздар ештеңе өзгермейді. Главный андай нүктелі өтір қойып қоймасаңыздар болғаны, иә. Run-ды басамыз. Міне, қараңыздар, бізде не істеді? Customers кестесіндегі first name-ді, иә, first name барлығын және age-ның барлығын не істеді? Қатарынан шығарып берді. Яғни бұл нені білдіреді екен? Select-тен кейін жазған нәрсеміз ол бағандарды шығарып береді екен. Түсінікті, иә? Келесі, енді кейбір жағдайларда біз не істеуіміз мүмкін? Мынаның барлығын емес, тек қана бізде Америкада тұратын адамдардың аты мен жасын ғана шығарып беріңдерші деген сұраныс құруымыз қажет болуы мүмкін, иә? Ондай кезде біз не істейміз? Ондай кезде дәл осылай тұрады да from customers-тен кейін мынаны алып тастаймыз да жазамыз where деген бар. Where деген ол шарт қою, яғни осы шартты қанағаттандыруы қажет деген білдіреді екен, иә. Яғни where-ден кейін біз не дейміз? Мысалы, country-ы, яғни бағанның аты, не жазайық? Country тең болу қажет қандайға? USA-ға тең болу қажет деген. Жазайық USA. Яғни USA-да тұратын адамдардың аты мен жасын шығарып бер дейді. Басайық, міне бізде Джон мен Роберт шығарып берді. Солай ма? Джон міне USA-да тұрады екен, Роберт тоже USA-да тұрады екен. Яғни соларды ғана шығарып берді. Егер біз UK дейтін болсақ, UK-дағыларды ғана шығарып беруші еді.
Қараймыз, UK дедік, яғни UK-дағылар шығарды. UK-дағылар ол кімдер? Дэвид пен Джон екен. Шықты ма? Дэвид пен Джон бізде шығып тұр екен. Енді мынандай жағдай болуы мүмкін, бізге барлық адамдар емес, тек қана айтайық, жасы 24-тен жоғарыларды ғана шығарсын дейік. Мысалы 22 шықпасын, 22-лер шықпасын, содан басқалары ғана шықсын дейік. Ол кезде біз не істейміз? Ол кезде country емес, біз не деп жазамыз? Шартқа жасын жазамыз да, age деп жазамыз. Мына жерге age үлкен болу қажет. Нештен? 24-тен жоғарыларды шығаруымыз қажет болса, үлкен 24 деп жаза салады екенбіз. Жазайық, міне ранды басайық. Бізде не шықты? Джон 31-де, екінші Джон 25-де, Бетти бізде 28-де. Яғни мына жердегі 22 дегенде шықпады, себебі ол 24-тен үлкен емес. Сол кезде 24-тен үлкендерді ғана бізде не істеді? Экранға шығарып береді екен. Егер біз мына жерге тең дейтін болсақ, тең мысалы 24 десек, не шығады деп ойлайсыздар осы жерде? Көрсетейін, ештеңе шықпайды. Неге? Себебі жасы 24-ке тең адам мына жерде жоқ. Жасы 25-ке теңді шығарып көрейік. Ол кім шығады? Мына жерде бір-ақ адам шықты, ол Джон. Мынау Джон деген адам не істейді екен? Шығады екен. Түсінікті, иә? Енді келесі бізде мынандайды көрдік. Сосын мысалы мына жерінде first name age емес, барлық мәліметін шығару керек болса, сол 25 жасар адамның просто жұлдызша қойып жібереміз, болды, иә? Мына жерде сол 4-ші Джонның барлық мәліметтері не істеді? Шығып берді. Түсінікті, иә? Кеттік. Кейбір жағдайларда бізде сортировка жасау керек болады. Мысалы мына жерде үлкен жаңағы 24 деген кезде қарасақ, бізде мынандай мәліметтер шықты. Бірақ біз айтайық, өсу реті бойынша сұрыптағымыз келеді. Мынау бірінші 25 жасар Джон тұрсын, екінші 28 жасар Бетти, үшінші 31 жастағы Джон шықсын деген сияқты. Ондай кезде біз не қолданамыз? Дәл осының астына біз жаза салады екенбіз. Қандайды? Order by дегенді. Order by деген сортировка жаса деген білдіреді екен, иә? Яғни order by дейміз, не бойынша? Age, яғни жасы бойынша бізге сұрыптап берші деген білдіреді. Енді жасы бойынша сұрыптағанда да бізде несі? Өсу ретінше немесе кему реті бойынша сұрыптау түрі бар. Егер бізге өсу реті бойынша сұрыптау қажет болса, біз ask деп жазады екенбіз. Яғни ағылшыншадан аударғанда ascending order деген білдіреді, яғни өсу реті бойынша сұрыптап бер дегенді білдіреді. Яғни іске қосайық, бізде не істеді? Міне қараңыздар, бірінші 25 шықты, одан кейін 28, одан кейін 31 деген сияқты өсу реті бойынша сұрыптап береді екен. Түсінікті, иә? Енді кему реті бойынша қалай сұрыптаймыз? Desk деп жазылады, кему реті бойынша, яғни бұл кему реті бойынша сұрыптау деген білдіреді. Дәл осы енді не істейді? Керісінше шығып береді. 31, кейін 28, кейін 25 деген сияқты. Міне қараңыздар, 31, 28, 25 деген сияқты шықты. Енді өздеріңіз қосымша осы сабақта үйренген нәрселерді қайта-қайта жасап, әртүрлі, мысалы бұл тек қана customers емес, мына жерде бізде orders деген кестелер бар, shippings деген кестелер бар. Дәл соларға практика жасасаңыздар болады. Жалпы сабақ қалай өтті? Сіздерге ұнады ма? SQL қиын емес екен ба? Бұлай сіздерге мықты түсіндіретін, өте жақсы түсіндіретін мұғалім болса, онда кез келген сабақ сіздерге негізі қиындық тудырмайды. Егер SQL қиын емес болса, астына комментарийге осы сабақ ұнады ма, пікірлеріңізді міндетті түрде жазып кетсеңіздер, иә? Және сіздерге сыйлық тегін осы SQL тақырыбы бойынша чек-лист дайындап қойдым. Пайдалы операторлардың түсініктемесімен бірге жазылған PDF вариантта. Соны алу үшін біздің infologia.kz Instagram парақшамызға кіріп, дайректіне 0108 санын жазсаңыздар, сізге автоматты түрде жіберетін боламыз, иә? Міндетті түрде осы чек-листтерді алып алыңыздар, себебі сіздерге өте пайдалы болады. Және бізде білесіздер, информатика ОБТ курсымыз бар. Жыл сайын өте үздік рекордтық нәтижелерді шығарып жатырмыз информатика ОБТ бойынша, иә? Егер дәл осындай сабақтармен түсіндірілген, дәл осы жерден тоқтап қалмай, ары қарай сабақтарды оңай, жеңіл әдіспен үйренгілеріңіз келсе, осы номерге жазсаңыздар, осы WhatsApp номерге менеджерлер сіздерге толық курс туралы ақпарат беретін болады. Және курсқа тіркеліп, бізбен бірге дайындалсаңыздар болады. Және одан бөлек менің жеке Instagram парақшама, инфология курсымыздың парақшаларына тіркеліп қойсаңыздар болады. Ал олай болса, барлықтарыңызға рахмет. Келесі
қандай сабақтарды шығарайық осы ютубқа комментарийге жазып кетіңіздер. Олай болса келесі кездескенше қош сау болыңыздар.